қайырлы таң, бастап қаратқарына өжімісін бастайды студияда Марал Байғыра. Қостанай облысындағы су тасқыны бірнеше елді мекенге қауіп төндіріп тұр. Аймақтың солтүстігі мен батысында әлі де күдік басым. Ерген Қарсуы, Қарасу, Наурызым, Әулиегөл, Сарыгөл және Жітіқара аудандарына жайылып, үйлерді су басу ықтимал. Оңтүстік аудандардағы жағдай қалыпты. Уақытылы жүргізілген алдын алу жұмыстары нәтиже беріп, елді мекендер қызыл судан аман қалды. Жалпы тасқыннан жапа шеккендер үшін 161 эвакуациялық нысан дайындалған. Аймақта су тасқынынан қауіп сәуір айының ортасында сейілет деген болжам бар. Келесі аптада біз мынау қауіпі бар, су тасқыны қауіпі бар деген Қарасу ауданына Қостанай облысынан бір құтқару жасағын жібереміз. Арнайы жаңағындай қайықпен жабдықталған, жол талдамайтын техникамен, су сорғыш құралдармен. Жалпы 34 елді мекен деп жоспарлап отырмыз. Егер де жағдай күрделенетін болса, жаңағы қауіпсіз жерге көшіретін орындарды бәрі белгіленіп қойды. Үйдегі малды жаңа биік қырларға айдап әкетуге жоспар барлығы бар. Көлік салығын 4 сәуірге дейін төлеп үлгеріңіз. Әйтпесе сот орындаушылары тарапына мәжбүрлеу шаралары қолданылады. Атап айтқанда борышкерлердің мүлкі мен банк шоттары бұғатталып, елден шығуға шектеу қойылады. Қазір елде ресми тіркелген 4 миллионнан астам көлік бар. Жүргізушілердің көлік үшін төлеуі тиіс салығы 14 миллиард теңгеге жуықтаған. Әсіресе Елорда мен Алматылық темір тұлпар иелерінің мемлекет алдындағы берешегі 1,5 миллиард теңгеден асады. Биылғы жылы 1 сәуір сенбі күніне сәйкес келгендіктен ол 3 сәуірге ауыстырылады да азаматтардың, яғни 3 сәуірге дейін әлі де уақыты бар салық төлеуге. Қазіргі уақытта еліміздің азаматтары үшін салықтарды төлеудің барынша оңтайландырылған әртүрлі тәсілдері бар. Мысалы үшін азамат егер банкке баруға, үйден шығуға уақыты болмай жатса, немесе жұмыстан шығуға, онда ол мобильді қосымшалар арқылы қазіргі уақытта мемлекеттік кірістер комитетінің есалық азамат деген мобильді қосымшасы бар. Сол арқылы немесе банктердің Каспи Кизет, немесе Хоумбанк, Халық банкінің мобильді қосымшалары арқылы төлей алады. Ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ол аймақта 600-ден астам нысан салу жоспарланған. Жұмыстың бәрі уақытылы әрі сапалы жасалу керек. Бұл өте маңызды. Барлық жауапкершілік әкімдерге жүктеледі. Президент 8-ші сайланған парламенттің 1-ші сессиясында осылай деді. Жаңа нысандарда жұмыс істейтін кадрлар шоғырында қалыптастыру меңзеді. Қазір шалғай елді мекендер мен шағын қалаларда дәрігерлер жетіспей жатыр. Жезқазған қаласында көпбейінді аурухана биылдан бастап облыстық мәртебе алды. Дәрежесі өскенімен маман тапшылығы өткір тұр. Бүгінде мұнда 31 дәрігер жетіспейді. Жалпы облысты жоғары медицина мамандарымен толық қамту үшін 66 дәрігер қажет. Жекелеген бағдарламалар бойынша өңірге келген жас мамандар 3-4 жылдан артық тұрақтамайтын көрінеді. Сондықтан жаңа облыс өңірлік жеке бағдарлама қабылдаған. Бізге келіп, осы Ұлытау өңіріне келіп жұмыс істеймін, халыққа қызмет етемін деген дәрігерлерге 5 миллион үстем ақы төлеуге біз дайындалып жатырмыз. Осы 23 жылдан бастап жаңа тұрғын үйлердің соғылуы бар. Медицина қызметкерлеріне 30 пәтер бөлінеді. Тұрғын үй мәселесі де шешіледі. Үстем ақы жаңағыдай 5 миллион болады деп мен сеніп отырмын. Дәрігер мамандар арасында анестезиолог, реаниматолог, акушер, гинеколог сияқты мамандар қат. Оның сыртында қазір жұмыс істеп жатқандардың жартысына жуығы зейнеткерлік жасқа жеткендер, немесе сол шамаға тақағандар. Медицина мамандарын дайындайтын оқу орны жоқ өңірлер мамандарды әрине өзге облыстардан шақырады. Өңірлік бағдарламаны сәтті жүзеге асырып отырған аймақтың бірі Қостанай. Облыста сырттан келген медициналық қызметкерлерді баспанамен қамтамасыз етуге бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген. Сонымен қатар 5 миллион теңгеге дейін көтерме ақы беріледі. Кешенді шаралар тапшылықты толығымен жоюға мүмкіндік береді деп күтіледі. Бүгінде Қостанай облысының емдеу мекемелерінде 312 дәрігер жетіспейді. Порядка 75 специалистов. Бүгінгі күні 75 дәрігер тобыл өңіріне келуге келісім берді. Оның ішінде жасы да көптен істеп келе жатқандары да бар. Бұл жұмысты әлі де жалғастырамыз. Осындай көмек қолдаудың арқасында әрі кетсе 1-2 жылда дәрігерлер тапшылығын толық шешеміз деген ойдамын. Өңірлердегі маман тапшылық тек медицина саласына қатысты емес. Мысалы, Ұлытау облысында мұғалімдер де жетіспейді. 160-ға жуық педагог қажет. Тіпті арнайы жоғары оқу орны да жоқ. Сол себепті білікті мұғалімдерді өзге өңірлерден шақыртуға мәжбүр. Әзірге оларға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ғана қолдау бар. Сондықтан облыстық білім басқармасы жас мамандарды ынталандыру бағытында жұмыс жоспарын түзбекші. Елдос Кәкенов, Мағауия Қалиев, Нұрбол Үздікбаев, хабар 24.
Экономикасы дамыған Германияда да дәрігер тапшы. Соңғы мәлімет бойынша елде 400 мың маман жетіспейді. Жас дәрігерлер жарты күн ғана жұмыс істегенді жөн санайды дейді сарапшылар. Тағы бір себеп демография төмендеп ел халқы қартайып барады. Зейнеткерлікке шыққан кәсіпкерлердің орнына жастар аз келеді. Сондай-ақ неміс мамандары жалақысы жоғары Швейцария мен ақшқа кетіп жатыр. Енді ел үкіметі шетелдік мамандарды жұмысқа орналастыруды жоспарлап отыр. Осыған байланысты еңбек миграциясы туралы заңның талаптарын жеңілдету көзделген. Германияда қарттарға қарайтын медицина қызметкерлері ауадай қажет. Мына бос орындар жәрменкесінде біз осы мамандықтар туралы айтып, ауруханалар мен қарттар үйіне жұмысқа шақырамыз. Шетелдік қызметкерлер жергілікті мамандармен бірдей айлық алады. Ешқандай айырмашылық жоқ. Біз шетелдіктерге өз біліктілігін растайтын арнай курс әзірлеп қойдық. Ал медицина келімдеушілерге дәрігерлер және медбикелермен танысуға мүмкіндік беріледі. Болгарияда мектептерге жарылғыш зат қойылды деген ақпараттың тарауына байланысты ондаға білім ордасы уақытша жабылды. Мектептер үш күн жұмыс істемейді. Жарылғыш туралы хабарламалар білім ұяларының пошталарына келіп жатыр. Қазір үш қаладағы мектептерді құқық қорғау органдарының өкілдері жіті тексеріп жатыр. Әзірге ешқандай жарылғыш зат табылған жоқ. Алдын ала болжам бойынша бомба жайлы хабарламалар жексенбі күні өтетін сайлауға кедергі жасау үшін таратылған. Мәңгілік мұзды аймақ Якутияда өсімдіктердің генетикалық ресурстарын зерттейтін ұлттық орталық құрылады. Осылайша ресейлік ғалымдар 1 миллион ауыл шаруашылығы дақылдарының тұқымын жылдар бойы сақтауды жоспарлап отыр. Ерекше жоба туралы келесі бейнематериалда. Осындай криобанк арқылы 450 мың дәнді дақылдың тұқым үлгісін сақтауға болады. Бұл Кубань қаласындағы қойма мамандарының тәжірибесі. Ал мына Якут базасында дәнді дақыл бұршақ тұқымдастың 13 мың үлгісі бар. Мұзды өлкедегі ғалымдар енді энергия шығынынсыз салқын жағдайда дәнді дақылдарды сақтауды көздеп отыр. Салқындату табиғи жолмен іске асады. Қоймаларда желдеткіш бар. Суық және жылы ауаның балансын сақтауға болады. Біз 8 градус нөлден төмен температураға қол жеткіздік. Мұндай тұқым қоймасының міндеті генетикалық ресурстарды сақтап, ықтимал апаттарда ауыл шаруашылық жабайы дақылдардың жойылуына жол бермеу және жаңа тұқымды өсіру. Мәселен, өткен жылдың басында ғалымдар осы жерде жарты ғасырдай сақталған дәнді егіп өнім алды. 45 лет хранятся семена. Ең ескі тұқымдар 45 жыл бұрын қоймаға келінген. Олар 80% қасиетін сақтайды. Оның ішінде генетикалық, физиологиялық, тұқымдық ерекшеліктері өзгеріссіз тұрады. Олар толыққанды өнім береді. Бұл аймақта енді өсімдіктердің генетикалық ресурстар ұлттық орталығы ашылмақ. Яғни Якутияда 1 миллион үлгіге арналған резервті қойма құрылады. Ерекшелігі сол, сумен жабдықтауды да электр энергиясында қажет етпейді. Айта кетерлігі ресми ақпарат бойынша ғасырлар бойы ресейлік ғалымдар жинаған тұқым қоры 8 триллион долларға бағаланған. Сымбат Қалымжанқызы, Дана Нұржан, Ресей, Хабар 24. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы аясында Қазақстанның 4 облысындағы 10 шаруа қожалығына суды үнемдеп күн көзінен қуат алатын қондырғылар орнатылды. Ол Жапон тарапы мен еліміздің ұлттық кәсіпкерлер палатасының қатысуымен жүзеге асты. Бұл мақсатқа 1 миллион ақш доллары бөлінген. Аталған пилоттық жобаның екеуі Жетісу облысында жүзеге асып жатыр. Заманауи технология дәрілік шөптер мен көкөніс өсірумен айналысатын шаруашылықтарға енгізілген. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері әлемдегі ауа райының өзгеруі әсіресе ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірісіне кері әсер етеді деп есептейді. Оған негізде жоқ емес. Себебі су қорының азаюына байланысты суармалы алқаптар көлемі жылдан жылға кеміп барады. Мұндай жағдайда шаруашылықтар климаттық агротехнологиялардың артықшылығына иек артуы тиіс дейді мамандар. Қазақта жақсы мақал бар, судың да сұрауы бар, сондықтан жаңағы бүгінгі күнге жер ресурстары, жаңа табиғат ресурстары шектеулі, сондықтан сол жаңа дұрыс пайдаланып, әсіресе шалғайда тұрған шаруаларға күн сәулетін пайдаланып, сол жаңа өз шаруаларын әрі қарай жүргізуге өте пайдалы болды. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің профессоры, физика-математика ғылымдарының докторы Ратбай Мырзақұлов әлемдегі ең беделді ғалымдардың рейтингіне енді. Бұл көрсеткішті жыл сайын Америка Құрама Штаттарының Стэнфорд университеті сарапшылары жасап шығарады. Онда әлеуметтік желіде ең көп қаралып сілтеме жасалған еңбектер сараланады. Қазақстандық ғалымның Мырзақұлов теңдеуі мен Мырзақұлов гравитациясы деп аталатын еңбектері шетелдік мамандарды қызықтырып отыр.
Стэнфорд университетінің сарапшылары бұл рейтингті Elsevier ғылыми баспасының соңғы мәліметтеріне сүйене құрастырады. Онда әлемдегі ең үздік ғалымдардың еңбектері екі санат бойынша бағаланады. Біріншісіне бүкіл еңбек жолында жұмыстарына ең көп сілтеме жасалған ғалымдар ұсынылса, екіншісіне соңғы жылдары жасаған еңбегіне көп сілтеме жасалған ойшылдар бағамдалады. Осылайша академик Ратбай Мырзақұлов астрофизика, гравитация, космология бойынша зерттеулер үшін бірден қос тізімге енді. Дүние жүзінде 2%-ға кіру деген сөз, ол сен бұл қалым деген бір бұл конкуренция бір-бірімен. Сол бүкіл дүниежүзінің мемлекеттері бар, Европа мемлекеттері, Америка жағының мемлекеттері, Азияның үлкен мемлекеттері бар. Солардың бүкіл ғалымдарымен конкуренцияға түсіп, соның алдыңғы жағына шығып 2%-ына кіру деген ол үлкен біз үшін мәртебе. Ол субъективсіз жаңағыдай объективтік баға бізге берілген, сырттан берілген. 1998-99 жылдары америкалық ғалымдар планетаның үдемелі түрде кеңейіп бара жатқандығын дәлелдейтін мақалаларды жарыққа шығара бастайды. Ол пікір қайшылығын туындатып, эксперимент түрінде дәлелденсе де, теорияда ешкім дәлелдей алмайды. Бүкіл әлем ойшылдары назарға алған ілімді қазақстандық ғалым Ратбай Мырзақұлов та зерттейді. Нәтижесінде ол Эйнштейннің кеңейтілген теориясын жасап шығарады. Физик өз еңбегін Мырзақұлов гравитациясы деп атайды. Дәл осы еңбек шетелде танымалдылыққа ие болып, басылым дарында 10-нан астам мақала жазылған. Жалпы еңбегі үлкен деп айтайық, себебі ол мынау Scopus журналынан да келіп, өзі құрмет, сол журналдың өзі құрметті редакциясында атағы үлкен бір ойып орын алатын кісі. Томсон Ридер журналы бойынша да өзінің үлкен орны бар, сондықтан бұл кісінің қай жерде алып қарасаңыз да, білімді, ғылымның қай саласын алып қарасаңыз да, бұл жерде бұл кісінің алатын орны үлкен. Теория Мырзақұлова описывает эти задачи. Мырзақұловтың теориясы барлық міндеттерді өте қызықты түрде сипаттайды. Ол нақты дәлелденіп жазылған. Оны әртүрлі елдің ғалымдары белсенді түрде зерттеуде. Сондықтан ол әлемдегі ең беделді ғалымдардың, ең көп сілтеме жасалған ғалымдардың тізіміне енді. Бүгінде Ратбай Мырзақұлов 400-ден астам ғылыми жұмыстың авторы, оның 300-ден астам мақаласы шетелдік баспаларда жарияланды. Ақбота Биахмет, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Жайық Каспий бассейнінде көктемгі балық аулау маусымы басталды. Биылғы кәсіп нәсіпті болады деуге толық негіз бар сияқты. Тартымлым басталған алғашқы екі аптада атыраулық балықшылар 20 тоннаға жуық су маржан терді. Жалпы Жайық Каспий бассейнінде 12 балықшы кооператив бар. Белгіленген лимит бойынша олар көктемгі күзгі балық аулау маусымында 30 000 тонналық квотаны игерулері тиіс. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Биыл өзен көлдерде мұз ерте еді және су мол болды. Қазірдің өзінде көріп отырсыздар, Жайық өзені арнасына толып болды. Қазірдің өзінде шаруашылықтар тәулігіне тонналап балық шығарып жатыр. Бүгін Алтай Бектілеуовтың звеносы үшін сәтті күн болғандай, олар түске дейінгі екі тартымды дүзелуген үстінде су маржанын теріп үлгерді. Балық жаман емес, енді биыл су да келді ғой ерте. Соған байланысты балықта енді теңізбен байланыс болғасын балықта келіп жатыр қазір. Табан бар, арасында қарагөз, сазан. Жайық өзені бетінде қозғалыс көбейгелі балық қорғаушылар үшін де қарбалас басталды. Инспекция қызметкерлері өзен бойын аралап сақтық шараларын күшейтуде. Ес зау құралдары болса, оны шығарып, балықтарын тірілей суға жібереміз. Егер жаңағы сондай тірілей суға жібермейтіндей жағдайда болса, оны жаңағы келісім шарт бойынша тиісті мекемелерге өткіземіз. Бүгінгі күні осы ес зау құралдарынан 200 кило балық тапсырды осы мұз өйірге елбері. Былтыр өзендері судың аздығынан күзгі балық аулау маусымы көңілдегідей болған жоқ. Салдарынан балық аулауға бөлінген лимит игерілмей қалған еді. Ал биыл балықшылар алғашқы 15 күнде 20 тонна су маржанын теріп үлгерді. Арыстан Беккен, Жамантай Матенов, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосулы болсын.